Нөмірі 696 есеп былай дейді. Берілген мына теңсіздік тура болатындай қос теңсіздікке игрек айнымалысын 4 мәнін табыңдар дейді, көрсетіңдер. Енді қос теңсіздік дегеніміз міне мынандай, ортада бір сан тұрады да, осы сан бірдеңеден үлкен және кіші болады. Егер бізде жай ғана былай болатын болса, мысалы 5 кішкентай 7 болса, бұны бір теңсіздік. Ал енді 5 7-тен кішкентай, бірақ 3-тен үлкен деп жазсақ, мына қос теңсіздік. Қос деген сөз 2 деген мағынаны білдіреді. Қос қостан деп кейде сөйлеу күнделікті бір тіршілікте айтқан кезде қос-қостан деген сөз, екі-екіден деген сөз. Демек, мынандай екі теңсіздік тұрған теңсіздіктер қос теңсіздік деп аталады. Демек, 4-тен үлкен болатын, бірақ 9-дан кішкентай болатын 4 сан жазуымыз керек, иә? Ол қандай сандар болсын? Игрек тең болады. Демек, 4 пен 9-дың арасындағы сандар, 4 пен 9-дың арасында қандай? Бүтін сан алсақ та болады, бөлшек сан алсақ та болады. 5, 6, 7, 8 деп 4 санды алсақ та болады. Осы жағдайда мысалға түгел бүтін сандар алып көрейік, еш нәрсе болмайды, ол қате болып саналмайды. 5, 6, 7, 8, 9, міне 4 сан алдық. Енді көрсетіп жазып қойсақ та болады, міне 4-тен үлкен 5, иә, бірақ 9-дан кішкентай. Мысалы 5, 6, 7, 8. 5, 7, 8, 9 деп қойып, мен әжерде 5, 6, 7, 8, өйткен 9-дың өзі әжерде тұр қой, 9-дан кіші немесе тең болса, 9-ды да алуға болады. А бұл жағдайда біз тек қана бұлай аламыз. 6, 9, так, әжерде 4-тен үлкен болады, 7, және 9, 4-тен үлкен болады 8, бірақ 9-дан кіші болады. Осылай жазсақ та болады, мынаны жазбасақ та болады, тек 4 мәнін көрсетіп қойсақ та болады. Мына жерде енді не алсақ болады? 0 алсақ, минус 1 мен 8-дің арасында қандай сандар бар? 0-ді алсақ болады. Сосын тағы да не алсақ болады? 1/10-дан 2 алайық мысалға. Сосын y тең болады, тағы да 2 мәнін алдым, тағы 2 мән жазамын, иә? Мысалға 3 алайық, мысалға 5/7 алайық. Бұл жерде әдейі бөлшек сандарды араластырып алдым. Демек, мынандай қып жазсақ та болады, жазбасақ та болады. Мына 0 минус 1-ден үлкен, бірақ 8-ден кіші. 1/2 минус 1-ден үлкен, бірақ мына 8-ден кіші. Енді мына жерде міне минус 7 мен 17-нің арасында қандай сандар алсақ болады? Бұл жерде де теріс сандар алсақ та болады. Минус 7-тен үлкен болады. Минус 6-ны алсақ болады. Y тең болады. 1-ді алсақ болады. Y тең болады. Минус 1/10-дан 3-ті алсақ болады. Сосын Y тең болады. 16-ны алсақ та. Бұл жерде даже 17 мен 7-нің өзін алсақ та болады. Өйткені кіші немесе тең болып тұр. Демек, тең деп мынаның өзін алсақ та болады. Мысалы, енді мына жақта 4-сінде не дейді? Міне, мысалы, тең болатын осы біреу, мысалы, минус 3/4-ні өзін алсақ та болады. Өйткені мына жерде теңдік белгісі бар қасында. Ал мына жерде жаңа мен 9-ды жазып тұрып өшіріп тастадым. Ол жерде 9-ды алуға болмайды, өйткені қатаң мынандай теңсіздіктер тек қана үлкен немесе кіші болған қатаң теңсіздік деп айтылады. Бұларды алуға болмайды. Бұл кезде алуға болмайды. А мына жерде қатаң емес деп айтылады. Қатаң емес. Астында теңдік белгісі бірге бар болған кезде. Y тең болады. Мысалға қанша деп алсақ болады? Минус 1/2, иә? Демек, минус 2-ні алсам болады. Y тең болады. Минус 3/1-ді алсам болады. Y тең болады. Минус 3-тің өзін алсам да болады. Енді мына жақта минус 10/7 мен 3/3-тің арасы дейді. Y тең болады, минус 9/5 деп алайын. Y тең болады, минус 8/3. Оны да жай бөлшекпен аралассам, менде алып көрейік енді. Y тең болады, 2/7-1, иә? Y тең болады, 1 болсын енді. 3/3-1 өзін алсақ та болады. Мына жерде минус 2/5 пен 8/7. Енді мына жерде осылардың арасындағы сан минус 2/5 пен 8/7-ні алуға болмайды. Өйткені қатаң теңсіздік болып тұр. Мынау қатаң емес, бұндай кезде алуға. Мынау қатаң, алуға болмайды. Демек, біз аламыз минус 1/2-ді алсақ болады. Y тең болады, 0-ді алсам болады. Y тең болады, 7-ні алсам болады. Y тең болады, 8/10-6-ны или 8/100-ден 69 деп алсам болады, бірақ 8/7-нің өзін алуға болмайды. 8/100-69, мысалға 8/7-тен кіші. Әдейі түрлі-түрлі сандар алып жаздым. Осымен есеп бітті.